дұрыс он бұрыштың ішкі және сыртқы бұрыштары бола алатын мәндерді көрсетті енді мен мына сызбаны сызудың қажеті жоқ негізі енд мынаны сызып отырмайсыздар ғой оң мен жай ғана түсіндіру үшін сызып қойдым бізде ішкі бұрыш деген мынау x ал сыртқы бұрыш мынау y мен соны просто суретте көрсету үшін ғана сыздым бұны сызбайсыздар бұл жерге сызба керек емес дұрыс бұрышта бізде мынандай формула бар дұрыс бұрыштың ішкі бұрышын табатын формула бар 180 сексен көбейту n 2 бөлінген n деген формула бар. Ол кім? Ол x-ті табатын формула. n деген не? n деген ағай сіз жаңа енді нұсқаларын қайдан аласы дейді. Так. Мен n-ті тұрда істейм ғой? Тест орталын бастейм ғой? Так, сонымен. 180. n минус 2 дейді. n деген не ол? 10. 10 бұрсеттір ғой? 10-нан 2-ні азайдамыз. 8. И бөлінген n деген 10 мінекей сонда 18 көбейтілген 8 болады ол 144 градус екен бұл не бұл ішкі бұрышы енді сыртқы бұрышын табу өте оңай қалай табамыз 180-нен азайта саламыз y-ті табу үшін 180-нен азайтамыз 144-ті мені мұрау бізде y сыртқы бұрыш деп аталады 36 жауабы e және h нұсқалары